ауғанстан экономикасын орталық азия өңіріндегі өзге елдермен интеграциялаудың маңызы зор бұл жөнінде нұрсұлтан қаласында өткен еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының ауғанстан бойынша дөңгелек үстелінде айтылды іс шараның барысында халықаралық және өңірлік ұйымдардың өкілдері ондағы ахуалды қалпына келтіруге қатысты сөз қозғады аймақтағы ең тұрақсыз мемлекетке төрткіл дүние қолдан келгенше көмек көрсетуде оның ішінде біздің елдің үлесі зор қазақстан бүгінге дейін бұл ислам республикасының экономикасына 80 миллион доллар қаржы бағытта оның 26 миллион доллары гуманитарлық жәрдем негізінен білім беру ауыл шаруашылығы мен құрылыс салаларын жақсартуға демеу жасалған это общая сумма которую казахстан ә, оказал содействие оказал бұл қазақстанның ауғанстан экономикасына қиған жалпы қаржысы мен гуманитарлық көмектің жалпы сомасы біз онда мектептер салып жаңа жолдар төседік тіпті темі жол құрылысына дейін атсалыстық ауған елінде қыз балалардың білім алуы қиындау осыны ескеріп біз мың аудандық студенті оқыту үшін 50 миллион бағыттадық бұл да қаржылай көмек тізіміне енді ға, вложил на обучение тысячи афганских студентов